Желтоқсан айы шымкенттіктер үшін ақ ұлпамен басталды. Синоптиктердің болжамына сәйкес, Шымкент пен Түркістан облысында биыл жауын-шашын әдеттегіден көбірек жауатын көрінеді. Көшені басқан қалың қар кеше түнгі сағат 12-де басталды. Сондықтан қала көшесіндегі қауіпсіздікті сақтау үшін жауапты мамандар таңнан бастап көшеге шықты. Өздеріңіз білесіздер, кешеден бастап түнгі 10-дан бастап қар қатты жауып бастады. Қазіргі таңда Билстрой мекемесі тарапынан 135 адам, 35 техника жұмылдырды қар тазалауға. Қазіргі таңда мынау өзіңіз көріп отқандай, мынау тротуарлар, адам көп жоғырланған жерлерді тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Бұған бізде мынандай шағын 3 трактор жұмылдырылған. Бізде 100 көше бар қар тазалайтын. 100 көшеге жалпы 20 техника, үлкен КАМАЗ-дар түнгі сағат 3-ке дейін құм сеуі, инертті заттар сеуі жұмыстары жүргізілді. Енді өздеріңіз байқадыңыздар, қар біраз жиналды. Енді тазартуға болады. Қазір тазарту жұмыстары қазір сағат 10-нан бастап толық магистралдық жолдар тазалап бастады. Қаланың орталық бөлігін арнайы техникалардан бөлек таңертеңмен кіші қызметкерлер күректерін алып, жаяу жүргіншілер жолын тазартады. Әрбір аймақта бірнеше адамнан қар күреумен айналысып жатыр. 8-ден бері салды. Қанша территория тазалады? Біраз жер қойдық. Қиын емес па? Жоқ, қиын емес. Ал бұл Еңбекші ауданы. Қар күреуге арналған техника орталық көшелерді ғана емес, ауданның шалғай жерлеріне дейін тазартып жатыр. Тіпті аймақ әкімі қызметкерлермен бірге КАМАЗ көлігінде бірге жүріп, бақылауға кірісті. Қазіргі таңда Еңбекші ауданы 30 арнайы техника жұмыс атқаруда. Кестеге сәйкес 200-ден аса жұмысшыларына аялдамаларды, аяқ жолдарды тазалау жұмыстарын жүргізуде қазіргі. Әр аумаққа кезең-кезеңмен бізде 3 бағытта жұмыс атқарудамыз. Абдулабад болсын, тауға жақын елді мекенде тоқ істейміз, майта істейміз. Ояқта да арнайы өзінің техникалар бөлініп кестеге сай жұмыс атқаруда. Қаратау ауданында да жұмыстар күшейтілген режимде жүргізіліп жатыр. Ал Абайда жеке секторлар жиі орналасқандықтан әр учаскеден бірнеше рет қар шығарылуда. Басшылық 3-ші мегаполистегі жағдай тұрақты екенін айтады. Әкімдік коммуналдық қызметшілер әлі тазарту жасамаған аймақ болса, шұғыл хабарлауды сұрайды. 109 номері тәулік бойы жұмыс істейді. Қала басшысы аудан әкімдеріне жұмыстың қалай атқарылғаны жайында үздіксіз есеп беріп отыруды тапсырды.